Бүгін қазақ халқымыздың ағыр мүшігін дайындайтын боламыз. Алдымен сүтті пісіріп қайнатып аламыз. Сүт міндетті түрде үйдікі болу керек. Ірімшік майлы әрі тығыз болу үшін 150 грамм қаймақ қосамыз. Менде 4,5 литр сүт. Оған шамамен 700-800 грамм ашымаған айран қосамыз. Сүт ірігенше осылай араластырып тұрыңыз. Егер сүт көп уақытқа ірімей тұрып алса, онда айраны аз деген сөз. Біраз уақыт өткен соң сарысу осылай бөлініп шығады. Бір бұрқ етіп, 2-3 рет қайнағаннан кейін таза дәкеге осылай сүзіп аламыз. Дәкенің шетін қолмен жинап, жан-жағын қауыстырып, қолмен осылай байлап шығамыз. Шұңғыл терең ыдысқа кез келген ыдыс қоямыз. Оның үстіне тағы бір ыдыс қойып, үстін ауыр затпен бастырамыз. Осылай әбден су сорғанша 3 сағатқа қоямыз. Ірімшікті бір түнге қалдырып, ертеңінде жесеңіз қатайып, тіптен керемет болады. Дайын ірімшікті тоңазытқышқа сақтағаныңыз жөн. Сіздермен болған марияж, ұнаса каналға жазылып, лайк қойып, пікір жазыңыз. Ас болсын.